Медициналық қызмет сапасы халықтың әлеуметтік көңіл-күйінің аса маңызды компоненті. Сондықтан ең алдымен әсіресе ауылдық жерлерде алғашқы медициналық санитарлық көмектің қол жетінді болуын қамтамасыз ету қажет. Бұл елбасының биылғы жолдауындағы айтқан жүктемелерінің бірі. Бұл ретте мемлекет басшысы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін қызметкерлерді ынталандыру үшін 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап учаскелік медицина қызметкерлерінің жалақысын кезең-кезеңмен 20%-ға көбейтуді тапсырған болатын. Бұл ақ халатты жандарға үлкен қуаныш сыйлады. 5 қазан күні елбасымыздың жолдауы болды. Онда жолдауда біз өте қуаныштымыз. Біздің дәрігерлер, коллегалар яғни қуаныштымыз. Өйткені біздің елбасымыз учаскелік медбикелерге және дәрігерлерге 20% жалақыны көтеруге бұйрық берді.